Алдағы өрт қауіпті кезеңде республиканың батыс бөлігінде температура 30 градусқа дейін жоғарлауы мүмкін. Осыған орай Махамбет аудандық орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мекеме тактикалық оқу-жаттығу жиынын өткізді. Мақсат – дала орман өрттерінің алдын алу және өрт бола қалған жағдайда мекемелердің дайындығын пысықтау. Сартоғай ауылы маңындағы дала өрті өрши түсіп, орман алқабына қарай бет алды. Орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесі мен өрт сөндіру бөлімі қызметінің жеке құрамы арнайы көліктерімен шарпыған жалын ортасына жетіп, оны ауыздықтауға кірісті. Жалпы аумағы 1 гектар жерді шарпыған дала өртін сөндіруге 6 мекеме, 8 бірлік техника және 60-қа жуық адам жұмылдырылды. Жаттығуға жұмылдырылған тракторлардың көмегімен өрттің бағытындағы жер жыртылып, қарсы от қою жөнінде шешім қабылданды. Нәтижесінде өрт дер кезінде сөндіріліп, орман алқабы тілсіз жаудан аман қалды. Мекемеде 41 адам, 41 қызметкер бар. Қазір бүгінгі таңда осы оқу-жаттығуға 41 қызметкердің 35-і толықтай қатысып, 8 техника бөлінді. Бағанадай тракторлер бар ол кезде. Мына вакуум, водовоз, арнайы өрт сөндіруге алып берген мекемеміздің тракторлері. Және де осы Махамбет ауданына қарасты барлық мекемелер қатысып бүгін жиынға атсалысып жатыр. Барлықтарына да рахмет айтам. Бүгін оқу-жаттығу өз деңгейінде, жақсы деңгейде өтіп жатыр. Орман өрттері бірқатар себептерге байланысты пайда болады. Олардың ішіндегі ең көп тараған өрт қауіпсіздігінің негізгі шараларын сақтамайтын адамның әрекеті. Мамандардың айтуынша, орман өрттері көбіне сөндірілмеген оттан және жел шырып әкелген ұшқыннан туындайды. Қазір өрт қауіпті маусымы басталды. Күннің ауа райына байланысты енді дала өрттері орын алмағанмен орман өрттері дала өрттері орын алуда. Жаңағы ол демалысқа шыққан өзіміздің азаматтарымыз өрт қойып кетіп жатады. Сондай жағдайлар тіркелді, ал орман өрттері соңғы 6 жылда тіркелген жоқ. Оқу-жаттығудың барысын бақылаған аудан әкімі Қайрат Нұрлыбаев іс-шараның жоғары деңгейде өткендігін айтып, төтеншеліктердің өрт оқиғасы барысындағы әрекетіне жақсы деген баға берді. Аудан бойынша орман өрттері бірер жылдан бері тіркелмегенімен, аптап ыстықта дала өрттері орын алып тұратыны жасырын емес. Айта кетейік, бүгінде Махамбет ауданы көлемінде 12430 гектар мемлекеттік орман қоры бар. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Қазбек Айтқалиев, Алматы, Мұрат, Махамбет ауданы.